Ассалауму алейкум, достар! Қазір біз Warface ойын ойнауды ары қарай жалғастырып жатырмыз. Яғни бүгінгі серияда мен Uzi Pro қаруы жайлы айтып өтетін боламын. Яғни бұл легендарный поставщикте жеткілік топай жинаса ашып алуға болатын оружие кез келген адамға. Менің ойымша Uzi Pro оружиясымен кішкене біраз ойнап көрін, бір апта қалдым, менде ашылған жоқ. Өйткені мен жеткілік топай жинаған жоқ. Мен әлі инженердің қандай анау бір қаруы бар еді ғой, тағы да MP5 ай хедшот кетті. MP5 A5 кастом оружиясында ашқан жоқ едім. Сонымен бұны ашу қайда, бір 2 жылдан кейін бірақ ашылады деп ойлаймын. Опа, хедшот кетті. Менің ойымша Uzi Pro керемет оружие. Мына жақтары минаны қаптатып кетіпті. Все, адамдардың бәрі бітті, кетіп бомба обезвредетік. Әуже обезвредетіп жатыр. Uzi Pro менің ойымша керемет оружие. Скорострельностьпен көзге түседі, яғни ату жылдамдығы деп айтады ғой. Бұл қарудың түріне тоқтала кететін болсақ, яғни бұл бір автоматқа ұқсамай ма, бір қысқа андай ПП ғой, енді ППлардың бәрі осындай болады. Менің ойымша бұл Uzi, анау алдында мини Uzi деген қару бар еді ғой, содан айнымайды, және өзінің уникальный рукояткасы бар ма, қараңыздар, бір түрлі рукояткасы бар. Двойной ма, чё за, без понятия рукояткалары бар. Сосын бұның өзінің уникальный прицелы бар, 1.3 кратный зумға тез кіретін, қазір мен сомен ойнап жүрмін. Менің ойымша бұл прицел бір ыңғайлы екен, атқан бар, бастан атқан ыңғайлы екен, көрейікші нағын хедшот қайып, опана, вообще идеальный хедшот кетті ғой, байқаған шығарсыздар достар. Мен көбінесе негізі баяғыда инженерім 1.4-пен ойнайтын, сөйтіп 1.4-пен что-то жалығып кеттім, ұнамай кетті, ойбай, ананы өлтіре алмай қалдым. Давайте гранатамен добить етіп, ой, рейс, көзімше рейс етіп алды, вау, гранатер оқып өткенсің ғой мына жақта, ебой. Содан кейін құрметті көрермендер, егер бізбен бірге Warface ойнағыларыңыз келсе, бүгін сағат 9-ларға қара или 8-лерден алса Warface-ке кіріңіздер, сол кезде бірге RM, тағы да басқа нәрселер ойнайтын боламыз. Бірінші лигаға жеткім келіп жүр, қатты ойнайтындар Warface-ке міндетті түрде кірсін. Егер менің друзьямда жоқтар болса, Альфа-да ойнаймын, Самурай Али, осы видеоның астында бәрі жазылып тұр, соған друзья жібереміз, қабылдаймыз, бәріміз бірге ойнаймыз. Бір 5 адам болса, в общем, полный составпен RM-ге кірейік та бірге нагибать етейік, или бірге нуб болайық та, короче. Давайте кіріңіздер. Көрейік та бізде кішкене раш жетіп деген сияқты, ортаны жарайық, давайте мына жерден идеальный біреулер келсе хедшот қойып тастайық, осы позицияда ұнайды маған, бар ғой. Бірақ маған ешкім келе жатқан жоқ, содан кейін ары қарай раш ете берейік тактично. Опана! Фу! Хедшот кетті, вообще идеальный прыжка. Опа, на некоторые ничего не кидаться. Ебай, вообще мало пойму, она не гзеше, Uzi Pro, в общем, скорострельностьмен, тем стрельбимен, ату жылдамдығымен көзге түседі деп бекер айтқан жоқпын, жаңа ату жылдамдығымен алып қоясың, көпсін соны байқадым. Бірақ сенің алдына берет Айрик болса, екі ауықпен өлтіріп тастайды, оған базар не, оған сөз жоқ, оны байқадым. Аха, қай жақта соңғысы снайпер, мына жақта ол, иә, давайте көріп күтейік. Оп, келе жатыр. Аха, өлтіріп тастадым. Мені бомбаны біздер ретете берейік. Ой, бомбаны алып қой, давайте құрттырмай бронясын толтырып берейік. Uzi Pro-ның ТТХ-сына тоқтала кететін болсақ, уроны 73. Менің ойымша 73 урон деген жеткілікті инженердің кез келген қаруына. Өткені инженерлердің қаруларының барлығында темпстер елбейі жақсы, және дальністі нашарлау болады ғой. Ал бұл Uzi Pro-ның дальністі 10. Менің ойымша дальнидан былайынан керемет, дальнидан алып отырмын, мен байқадым, біраз хедшоттарды жіберіп отырмын, оны да байқадым. Темпстер елбейі 900. Темпстрельбіне Uzi Pro-ға әңгіме жоқ. Uzi Pro темпстрельбімен әшім мощ. Точность прицеля 30, точность от бедра 23, емкость магазина 36, 30 емес, 36, ал 9 лишний деп қоясың, де. Жоқ, енді нормальный 36 әдіс деп қойған ғой, өйткені 9 темпстрельбі оқын бәрі сразу кетіп қалады да енді. Содан кейін бұда өзінде екі рукояткасы бар, яғни біреуі точностьті көбейтеді, біреуі отдачасын азайтады деймін да. Ол рукоятка не керегі бар деймін да, мен вообще бұның отдачасы онсыз да жоқ қой. Мен сондықтан точность көбейтетін рукояткасын салып қойғанмын, өйткені алыстағыларды кішкене ыңғайлы ату үшін. Жалпы айтқанда Uzi Pro PvP-ға идеальный оружие ғой. Тағы да айта кетерліктей жағдай, достар, менің ВКонтакте группама тіркелеміз, ол жақта тағы да басқа неше түрлі видеолар шығып тұрады, яғни YouTube-та жоқ, қараңыздар, маған өлең айтуға болмайды дейді. Содан кейін видео записке кірсеңіздер, не жерде хей топ мувик, анда-санда Мауленде видеолар салып тұрады, сол жақтан аяқта видео түсіріп жатқандағы фейлдарымды көрсеңіздер болады, қараңыздар, what the fuck, в общем, Джонниді түсіріп жатқан кездегі фейл. Нас, ой, ой,
В общем, сондай достар, осы ВКонтакте группаға міндетті түрде тіркелеміз, ол жақта да қызықты видеолар болады деген сияқты неше түрлі басқа форматтағы қысқа-қысқа. Ал ендеше сілтемесі төменде, барлығының сілтемесі төменде, сол жақтан барлық информацияны табасыздар. Содан кейін достар, Uzi Pro қару сіздерге ұнады ма, және Uzi Pro қаруымен ойнап көрдіңіздер ме, соның бәрін комментарияға жазып өтіңіздер, мен де жерде қазір, вау, хедшот қойып тастадым вообще. На изи, в общем, снайперлердің дистанциясында да Uzi Pro өзін көрсетіп отыр, байқаған шығарсыздар. Жи, идеальный. Дальнисті нашар емес Uzi Pro-ын сіздерге айтайын. Uzi Pro қаруыммен бір аптаға алып ойнап жатырмын, енді поставщикте ашуға тырысып көремін, бірақ поставщикте ашу менің маған, именно маған мүмкін емес сияқты көрінеді. Опана, хедшот, вообще идеальный. Маған подстол лақтырды. Достар, байқаған шығарсыздар, подстол баяғыдағыдай мықты урон жібере алмайды, подстолды фикстеп тастаған. Вообще идеальный, үшінші фраг жасап тастады ғой, өйстіп қуып жүр. Осымен достар, біздің яқта медиктер рестетіп жыртып отыр ғой бәрін. О, все. Осымен достар, біз бүгін түкі видеомыз соңына жетіп келе жатыр. Егер осы видео ұнаса, міндетті түрде лайк қоямыз және арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Достар, келесі кездескенше, сау болыңыздар.